Қойыңдаршы. Ой, келіңіз. Ой, мен әкем туған күні ғой бүгін. Ой, келіңіз. Жандарым, жандарым, жан. Иә? Ой, әкешім ау, туған күніңіз ау. Ой. Мына, ой, ой. Ой, мынауың дұрыс екен. Иә, жандарым, қыздарым ғой, қыздарым. Анасы жастай кетіп өзім өсірдім. Міне, бой жетті деген осы. Міне, жандарым, бой жетті. Иә. Үлкен қыз болыпсыңдар. Әке, біз бой жеттік, иә? Иә, Енді иә. Современный Сөйтейік, иә, жаным. Семья болайықшы. Современный. Үйде түрсимен жүре беріңдер атаң әлі. Сөйтіп жүре берейікші. Сондай отбасы болайықшы. Әке, современный киноларда ашық әңгіме туралы айта береді ғой. Әкесімен ашық сөйлеседі ғой. Иә, иә, жан. Әке, О, жан. мен ше жігітпен жүріп кеттім. Әдемі, жүр, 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 жүр. Жүретін уақытың, жаным. Айтпақшы, әке. Қаяқтың жігіті ол? Шымкент. Бағың бар екен, жаным. Әке. Әдемі, әдемі. Айтпақшы, әке, мен темекі шегіп үйреніп жүрмін. Әдемі, зор ғой. Шек, жаным. До конца шегіңдер. Екі әпкем де айтып жатыр ғой, мен де айтайын. Айт, жаным. Парашаққа отырдым мен. Тамаша. Тамаша. Отырсаң енді бүйтіп қағып жіберсе, бүйтіп қағып жіберді, тұрып кете берсе, жаным. Жоқ, ондай порошок емес. Қандай порошок? Ондай порошок. Білмейсіз ба не? Ой, мен иіскеп білемін ба, жаным, мен қаяқтан білемін? Білмеймін ғой мен. Ашыла бермеңдер, жаным, бүйтіп айт дегенге. Әке, енді барлығы шындығын айтып жатыр екен, мен де айтайыншы. Айт, жаным. Енді өстік, есейдік, мен де әпкелерім сияқты порошокқа отырып қысқа киіп жүрген жарамас. Оранамын деп шештім. Ыстықтайсың. Ана бала кәні, ана бала кәні. Ой, әке, ол балаң сізге сюрприз дайындап Өтірік айтпаңдар. Ана ағаларың сендердің клубта жүр дейді. Өткенде тау асары, Гүлжан, Қайсар дегендер қосылып алған дейді. Бүйтіп кәні клубта жүр дейді. Бір қолында виски, бір қолында арағы. One shot, two shot, фото, ох, сөйтіп қояды дейді. Иә, жаны, әкесі іздеп жатыр деңдер оны. Ой, әке, ұлыңыз әні келе жатыр. Бас көрсін оның да, әні. Кәні. Сізге тосын сыйы бар екен. Ой, әке. Жаным, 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 жаным. Жаным, тосын сыйыңнан. Жан. Сіз үшін ғой, сіз үшін, әкем. Астынан да әдемі. Жаным, міне тосын сый. Рахмет, жандарым. Сіз үшін, әкешім. Рахмет. Міне, осы әкеміз жалғыз басты ғой. Қасына әйтеуір жалау болсын, жанына демеу болсын деп. Жаным, бала, миың бар екен, жаным. Жаным, әкем. Аман болыңдар, аман Әке, болыңдар. көзіңізден жас ағып бара тұрған Сондай ма? сияқты, иә? Бұдан да күшті сыйлығымыз бар, әке. Мынадан артық не сыйлық ол, жаным? Әке, сіз деген бізді анамыздың орнымызға ана, әкеміздің орнымызға әке болып өсірдіңіз ғой. Мына қыздар